қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бұл шығарылымда жас спортшыларымыздың әлемдік жарыстардағы жетістіктері туралы айтатын боламыз. Күрес. Жігерлі жеңістің арқасында алтын. Италия астанасында кеше жасөспірімдер, 17 жастан асқан спортшылар арасындағы әлем чемпионаты аяқталды. Оған қатысушылар еркін, грек-рим және әйелдер күресінен барлығы 30 жүлде жиынтығын сарапқа салды. Қазақтар арасында 55 келі салмақта сынға түскен еркін күреші Дарын Әскербек ерекше көзге түсті. Ол Армения, Өзбекстан және Германиядан келген қарсыластарын алма кезек жеңіп, финалдық белдесуде америкалық Джексен Патрик Фарестпен кездесті. Күрестің бұл түрінің американдық мектебі планетадағы ең мықтылардың бірі болып саналады. Өткен жылғы олимпиадада оның өкілдері 5 медаль, мүмкін болған 6-дан, оның ішінде 2 алтын алғанын айтсақ та жеткілікті. Қазіргі жастар арасындағы әлем чемпионатында америкалықтар еркін күрестің бірінші күні 5 салмақ дәрежесінде де жеңімпаз атанды. Әскербектің Фарестпен жекпе-жегі алғашқыда соңғысының пайдасына шешіліп, 6 ұпай басымдыққа қол жеткізді. Бірақ біздің жас палуан керемет ерік жігер танытып, таразы басын өз пайдасына аударды 11-10. Бұл сенбіде болды, ал кеше, жексенбіде балуандар чемпионаттың соңғы 5 жиынтығын ойнауға мәжбүр болды. Грек-рим күресінен қазақстандық балуандар 2 қола медаль жеңіп алды. Олар Арсен Жұма 48 келіге дейін, мен Юсуф Ашраповтың 60 келіге дейін еншісінде. Командалық есепте біздің грек-рим балуандарымыз 10 орынға табан тіреді. Күрестің бұл түрінен тағы 3 түркі елінің өкілдерінің сәтті өнер көрсеткенін атап өткен жөн. Әзербайжандар 7 медаль, өзбектер 4, оның ішінде 1 алтын, түріктер 3, оның ішінде 2 алтын медаль алды. Әйелдер күресінде Қазақстанның атынан ең ауыр салмақ 73 келіге дейінгі салмақта Алина Ертөстік үздік шықты. Ол Болгария мен Канададан келген қарсыластарын жеңіп, жартылай финалда үндістандықпен ұтылып, кейін әлем чемпионы атанды. Қола жүлде үшін кездесуде ақш спортшысын жеңді. Футбол. УЕФА Конференция Лигасының іріктеу кезеңінің екінші кезеңінде ойнаған 4 қазақстандық команданың екеуі мәртебелері бойынша 3-ші еуропалық клубтық турнир бұл кезеңді еңсере алды. Ал қалған екеуі үшін ағымдағы Еурокубок науқаны тез аяқталды. Басталғандай, Қостанайлық Тобылдың футболшылары өз алаңында Гибралтарлық Линкольн Ред Импсті 2-0 есебімен жеңгеннен кейін қарымта матч алдында өздерін салыстырмалы түрде тыныш сезіне алды. Әсіресе қарсыласы маңызды емес. Ал ойынның бірінші жарты сағатының соңында Тобылдың көшбасшысы Зоран Тосич дәл соққысымен барлық сұрақтарды ақыра алып тастады. Басқа соғылған голдарды көрермендер көрмеді. Бұрын соңды Еурокубок турнирлеріне қатыспаған петропавлдық Қызылжар өткен Хорватия чемпионатының қола жүлдегері Осиекпен алғашқы ойында өз алаңында 1-2 есебімен жеңіліп қалды. Сондықтан көпшілік оның мүмкіндігіне нүкте қойды. Дегенмен қарымта кездесуде қазақстандық клуб сенсация жасады деуге болады. Үзіліске дейін ол негізінен қарсыласының шабуылын тойтарып, табысқа жетіп, екінші таймда өзі 2 нәтижелі шабуыл жасап, оны Георгий Иванидзе мен Мусса Кане аяқтады 2-0. Бірақ өткен жылдары қазақстандық клубтық футболдың флагмандары саналатын Астана мен Алматылық Қайрат тағы да көңілін қалдырды. Елордалық команда сырт алаңда поляк Ракувасынан жеңілгеннен кейін 0-5, өз алаңында 0-1. Бұған дейін өз алаңында венгриялық Кишвардадан ұтылған Қайрат қарымта кездесуде одан жеңіліп қалды. Матч және қайтадан 0-1 ұпаймен. УЕФА Конференц Лигасына іріктеудің үшінші кезеңінде Тобыл 4 және 11 тамыз күндері босниялық Зринскимен 2 рет, ал Қызылжар осыдан 10 жыл бұрын Чемпиондар Лигасының ширек финалына шыққан атақты кипрлік Апоэл клубымен кездеседі Еуропа Кубогының басты турнирі. Қазіргі 5 сайыс. Мысырда осы спорт түрінен жылдың басты турнирі әлем чемпионаты аяқталды. Әйелдер арасындағы жарысқа 72 қатысушының арасында 2 қазақстандық 5 сайысшы да болды. Ал өте жас дебютант Людмила Яковлевадан ешкім жоғары нәтиже күтпесе, Елена Потапенко тым болмағанда үздік ондыққа ену үшін күресуге мәжбүр болды. Еске салайық, бұл Луганск қаласының тумасы еліміздің сапында 2015 жылдан бері өнер көрсетіп, 2 олимпиадада Рио-де-Жанейрода 10 орын және 1 жыл бұрын Бейжіңде 13 орын өткен. Потапенко іріктеу кезеңінен сенімдірек өтті. Ол медальдар үшін тікелей күрес өрбіген жарыстың шешуші кезеңінде 18 қатысушының қатарынан еш қиындықсыз жартылай финалда сәтті өнер көрсетті. Бірінші пән қылышпен семсерлесуде Елена қолынан келгеннің бәрін көрсете алмады.
Жүзүүдө ол жаксы көрүндү. Секирүүдөн кийин ат үстүндө барлык кедергилерди эңсерип, жалпы эсепте 7-ши орунга көтөрүлдү. Бирок соңку формада комбайн тапанчадан атуу менен жүгүрүү Потапенконун иси натыйжа бермей, ал 14-ши болуп мереге жетти. Ал үздүк үчтүктө итальяндык Елена Мичели, венгрлик Мишель Гуляш жана түрк Илке Озюксел ийеленди. Ерлер арасындагы жарыста Казакстан намысын 3 олимпиадага катышуучу Павел Ильяшенко менен 20 жаштагы Георгий Борода Дудочкин коргоду. Бири де, экинчиси де биликтилик шеңберинен чыга алмады. Өкүнүчкө орай, 1,5 ай бурун Алим чемпионаты кезеңинде жогору 5 орунга ие болгон Владислав Сухарев Алим чемпионатына бармады. Британдык Джозеф Чиунг алтын, мысырлык Ахмед Эльгенди күмүс. Айтпақшы, олар да өткен жылғы олимпиаданың алтын және күміш жүлдегерлері атанды. Олармен бірге венгриялық Чеп Балаш жеңіс тұғырына көтерілді. Шахматы. Ченнай қаласында Үндістан дүниежүзілік шахмат олимпиадасы басталды. Өкінішке орай, осы турнирге аттанар алдында Қазақстан әйелдер құрамасы 2-ші және 4-ші тақтада ойнауы тиіс Динара Сәдуақасова мен Меруерт Камалиденовасыз қалды. Меруерттің ауруға байланысты дәлелді себебі бар, бірақ Динараның түсіндірмесі түсініксіз және сенімсіз болып шықты. Оның бұл шешіміне жұмсақ айтқанда командадағы жағымсыз атмосфера әсер еткен болуы мүмкін. Нәтижесінде, Халықаралық шахмат федерациясының әйелдер арасындағы разряд кестесінде сәйкесінше 32 және 53 орындарды иеленген Сәдуақасов пен Камалиденовті Ксения Балабаева 2198 және Назерка Нұрғали 2181 алмастыруға мәжбүр болды. Бұл біздің команданы айтарлықтай әлсіретіп жіберді. Егер бастапқыда жарияланған құрамның орташа рейтингі 2441, барлық қатысушы командалар арасында 4 орын болса, қазір ол 100-ден астам ұпайға төмендеп 2365-ке 10-ші жетті. Демек, олимпиада жеңімпаздарының қатарынан көріну шын мәнінде қазір әлдеқайда күрделі. Бірінші айналымда біздің қыздар Гватемаладан келген қарсыластарын 4 ойында да жеңді 4-0. Келесі айналымда оларға бельгиялықтар қарсы шықты. Бибісара Асаубаева мен Назерке Нұрғали өз тақтасында жеңіске жетсе, Жансая Әбдімәлік пен Ксения Балабаева тең түсті. Жалпы есеп 3-1. Ал кеше біздің команда Перу құрамасымен кездесті. Қазақстанның ерлер құрамасы да COVID-ке байланысты толық құраммен өнер көрсете алмады. Денис Махнев пен Жандос Ағманов олимпиадаға бармады. Оның орнына Әлішер Сүлейменов пен Қазбек Ноғырбек Ченнайға аттанды. Дегенмен бұл алмастырулар дерлік тең және қатысушы командалардың бастапқы рейтингінде біздің құрама тек бір қатарға төмендеді 39-дан 40-шы орынға. Ол бірінші айналымда Тайвань шахматшыларын 3-1 есебімен ұтты. Бірақ екіншісінде ол күтпеген жерден тәжікстандық қарсыластарынан жеңіліп қалды 1,5 және 2,5 ұпай. Неге екені белгісіз, Қазақстанның ең мықты ойыншысы Ринат Жұмабаев 2 кездесуге де қатыспады. Ал Сүлейменов оны бірінші тақтаға ауыстырды.